Өңірдегі төтенше жағдайлар департаменті қыс 2024 республикалық командалық штабтық оқу-жаттығу өтті. Құтқарушылар қыстағы қауіпсіздік шараларын пысықтап техникалардың дайындығын тексерді. Қарып ауысу қауіпі жоғары аймақтардың тізімін әзірлеп алдын алу шаралары ұйымдастырылды. Шығыс Қазақстан облысы төтенше жағдайлар департаменті қызметкерлері өңірдегі көшкін түсу қаупы басым аумақтарда қауіпсіздік шараларын күшейтті. Қыстың қытымыр күндері жол бойында қалған жолаушыларға да дер кезінде көмек көрсету үшін жылыту пункттерінің жұмысы ұйымдастырылды. Көп жылдық тәжірибеге сүйене отырып, Шығыс Қазақстанда ұзындығы 256 шақырым болатын 130 қар басып қалатын учаскелер күшейтілген бақылауға алынатын болады. Зардап шеккендерге көмек көрсету үшін 10 жылу пункті мен 15 жол бойындағы бизнес нысандары жұмысы ұйымдастырылады. Ұлан ауданында тәулік бойы бір трассалық медициналық құтқару пункті жұмыс істейді. Өңірде көшкін жүру қаупы басым 497 аймақ анықталған. Табиғи апаттың алдын алу үшін қазселден қорғау мекемесінің филиалы арнайы маршруттар дайындап, апта сайын тексеру жұмыстарын жүргізеді. Қар қалың жауатын аймақта тазалау жұмыстарын уақытылы ұйымдастыруға 686 бірлік техника жұмылдырылмақ. 886 қар тазалау техникасы, 181 инженерлік техника, 30 эвакуациялық техника және 86 жоғары өтімді техника. Жыл сайындығы тәжірибе ескере отырып, бұл техникалар Өскемен, Алтай, Үлкен Нарын, Катон Қарағай, Рахман қайнарлылары, Өскемен, Шемонайха, Ресей Федерациясы шекарасына, Өскемен, Семей облысы маңызы бар жолдарды, Өскемен, Тарабағатай, Самар жолдарына жұмыс істеуге тартылады. Мамандардың сөзінше төтенше жағдай кезінде техникалық дайындықтан бөлек адами фактор да үлкен рөл атқарады. Сондықтан төтенше жағдай департамент қызметкерлері тұрғындарға дауылды ескертулер жарияланғанда алыс жолға шықпауға кеңес берді. Батиман Ғалиева, Мирас Сабитбеков, Алтай ақпарат.